жаңа айтқанымыздай көктемгі тасқын әсіресе елдің батыс өңіріне қауіп төндіргені белгілі. Жайықтың тасуы Ресейдің Орынбор, Ор қалаларында әбігер туғызды. Бізде Орал қаласымен сол жақтағы ауылдарға қауіп болғаны белгілі. Бірақ ел жұмылып, 100 шақырымнан артық бөгет тұрғызып, қауіпті сейілтті, сөйтіп су арнасынан асқан мен бейберекет жайылған жоқ. Енді өңірдегі қазіргі ахуал қандай екен? Оны төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Нұржан Тілеуіштен білетін боламыз. Нұржан мырза, амансыз ба? Бізді естіп тұрсыз ба? Қайырлыдан, саламатсыздар ма? Орал өңірде судың деңгейі төмен дегенімен, мол су әлі тұр. Енді жайық төмен түсті дегенімен, Дер көл, Шаған өзендеріндегі жағдай қалай? Жалпы жайықтың су деңгейі қазір қауіп деңгейден біраз түсті. Қазір 8 метр 10 сантиметрге дейін түсті, біз 50 сантиметр есептесек, уже қауіпті деңгейден 40 сантиметрге дейін түсіп отыр. Жайық Шаған өзендеріне келетін болсақ, енді бұл өзендері өздерінің қауіпті деңгейіне жетпеген болатын, су тасқыны периоды кезінде жалпы енді упоры деп айтамыз ғой орысша, жалпы мына басым маңыздың бары осы жайық өзенінің су деңгейінің көтерілуіне жұмылдырылған болатын. Шаған және Деркөл өзендерінің қазіргі таңда қауіп жоқ. Жайық өзенінде қауіп жоқ. Қазір енді батыс қазақстан облысы бойынша жағдай тұрақталып келе жатыр. Қазір енді басты жұмыстар сол мониторинг, бақылау жұмыстары, кезекшілік жұмыстары. Жақсы. Жалпы біз елдің ішіндегі өзендерді айттық қой енді, дегенмен де ол жақтағы мамандармен байланысып отырған шығарсыздар, Нұржан мырза. Мүмкін аяқ астынан болатын, мәселен өзіңіз есіңізде болар, осы қарғын су өзіңіздің әріптестеріңіз айтты, күтпеген жерден болды деп. Сол сияқты аяқ астынан болатын қауіп жоқ па? Нақты сұрақ, Ресей жағының болжамы қандай? Әріптестеріңіз не деп жатыр? Ресей Федерациясында біздер алдында кеткендей 4 мезгілде ақпарат алмасамыз тәулік ішінде. Жаңа енді бір сол Орынбор облысынан келетін қарқынды судан қазір қауіп жоқ деп қауіп жоқ деген ақпарат бар. Өйткені мына Литвинский су қойма. Өкінішке орай спикерімізбен байланыс үзіліп кетті. Бізбен тікелей байланыста болған төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі Нұржан Тілеуіш хабарымызды ары қарай жалғастырсақ.